Менің аты жөнім Адилбай Қасиет, мен 11-ші B сынып оқушысымын. Және бүгін мен туған елге тағзымда өзімнің жобамды қорғап шыққан едім. Осы менің жобамның тақырыбы ол Қажымұқан Мұңайтпасовтың тарихи мұрасын жаңа форматта жеткізу. Осы жоба барысында біз Қажымұқан Мұңайтпасов атындағы спорт музейінің жұмысшыларымен бірге веб-сайт жасаған едік. Ол веб-сайт арқылы сіздер осы музейдің 3D турын көре аласыздар, және де ондағы барлық жәдігерлерді тамашалай аласыздар. Мен Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 12-ші сесініп оқушысы Жұмабек Алуа. Қазір ғана туған елге тағзым жобасы бойынша жасыл планета бағытында өзімнің шыныларды қайта өңдеу арқылы аймақтық экологиялық жағдайды жақсарту деген жобаны қорғап шықтым. Қазіргі таңда көліктердің саны көбеуіне байланысты шыныларды қайта өңдеу мәселесінің өзектілігі күннен күнге артып келеді, ал менің жобамның ең басты мақсаты халықты сол шыныларды сондай орындарға өткізуге шақыру, ақпараттандыру және Шымкент қаласындағы экошина жауапкершілігі шектеулі серіктестігін ұсыну болып табылады. Туған елге тағзым секілді жобалар оқушылардың сахна алдында сөйлеу, зерттеу қабілеттерін дамытатынына сенемін және басқа да Назарбаев зияткерлік мектебінің оқушыларына және қатысушыларға сәттілік және жеңіс тілеймін. Здравствуйте, меня зовут Бесимбаева Мирей, я ученица 11-го A-класса Назарбаев интеллектуальной школы химико-биологического направления города Шымкент. Я только что закончила защищать свой проект, который называется «Улицы города Шымкент в лицах и портретах». Я искренне считаю то, что данный проект «Туған елге тағзым» дает возможность всем ученикам Назарбаев интеллектуальных школ развить свои навыки выступления перед публикой, также развить свои исследовательские навыки, развить свои технические IT-навыки, так как мой проект был связан с IT-сферой, созданием сайта и мобильного приложения. Также я считаю, то, что мы не должны ограничиваться этим выступлением, этим проектом. Всем участникам желаю получения удовольствия от выступления и также удачи в продвижении проекта в будущем. Бүгін біз зерттеу жұмысымызды 12-ші сесініпі Жұмабек Алуамен бірге жасадық. Біздің тақырыбымыз шиналарды қайта өңдеу арқылы аймағымыздың экологиялық жағдайын жақсарту болып табылды. Зерттеу жұмыстары оқушылардың зерттеу дағдыларын дамытып қана қоймай, және көпшілік алдында сөйлеу дағдыларын дамытып қана қоймай, сонымен қатар әртүрлі кәсіпорындардың жұмыс істеу технологиясын білуге, сол арқылы болашақтағы мамандықтарын таңдауға мүмкіндік алады деп сенеміз. Аймағымыздағы ірі маңызды орындармен таныстыру оқушылардың патриоттық сезімдерін де арттырады деп сенеміз. Рахмет.